сәлем достар сіздермен бірге олжас менғали fithe women world team championship немесе әйелдер арасындағы әлемдік топтық ә, чемпионат деген сияқты осындай жарыс өткізіп жатыр екен және осы жарысқа біздің қазақстан құрамасы қатысып жатыр Нақтыра айтсақ әйелдер асаубаева камалиденова балабаева Нурманова содан кейін кім бар тауда қайырбекова және осы жердегі маған бір партия ұнады мына қайырбекова және савита шри арасындағы партия қазақстан индия fide Women world team Championship пул бір бірінші санат екі мың жиырма үш гош енді дұрыс оқыдым ба оқымадым ба білмеймін бұл енді польша мемлекетінің ә, польша мемлекеті деген ойдамын быт гош кеттік көрейік ә, ә, савита шри савита шри деген о, оңай қарсылас емес ұмытпасам құрлықтық азия чемпионатында бұл өте жақсы нәтиже көрсетті үшінші орын ұмытпасам и 4 ц 5 сицилиян қорғанысы АТФ3, үш и алты паульсен варианты деп аталады д 4 cd д ат д төрт ат алты ат, ат және пл и екі сицилиян дифенс for найhts немесе төрт ат қорғанысы деп аталады піл б төрт піл б төрт патшаның сарайға кіргіздік піл с үш жедік жедік және ат и төрт жалпы бұл жүріске байланысты әртүрлі ақпарат бар көптеген ойыншылар мына үштегі атқа көбінесе қызықпайды бұл өйткені бұл аттың өзінің артықшылығы бар әине өзінің ең басты кемшілігі бар бірақ қарсылас деген мына пілден айырылады сарбаз жеткілікті ма жеткіліксіз ба қазір оны уақыт көрсетеді піл с үш б және ат негізгі орталықты жеді мүмкін рапид ә, мүмкін блиц немесе басқа да ә, партияларда бұл жақсы болып көрінетін шығар бірақ классикалық партияда бұндай нәрсеге қызықпаңыздар С алты жедік ц жедік жеді және піл ф үш мынаны әрине жеуге болмайтын шығар деген ойдамын ә, бұны жесе мүлдем артта қалады деген ойдамын ат 6 шах және а 4 орталық тұрақты сол себепті оң қанатта және сол қанатта өзіңіздің әм, сарбаздарыңызды тастыр. және бір сарбаздан айырылып қалдық бірақ бізде мынандай қару бар мына тегі c 3 тегі мысалы біздің п ә, 1 бірдегі піліміз бар сол себепті болашақта Ә, кім мықты деген сұрақ туындайды ат пен сарбаз мықты ма немесе осы піл мықты ма ат ә, патша ә, с новелтис немесе жаңалық дегенді білдіреді ә, black is weak on the dark squares дейді немесе ә, қаралардың қара торлары осал дегенді білдіреді деген ойдамын піл f төрт ат д бес піл д екі және и бес енді барынша мына екі тураны іске қосудың амалын қарастырып жатыр Өткені бұларға кедергі жасап тұрған патша бар c төрт ә, сіздер білесіздер негізгі орталықта тұрған аттың ә, көзін жоюға тырысу керек өйткені ә, негізгі орталықта тұрған ат өте мықты ойыншылардың бірі ат F4, ә, A5, A6, және піл и үш has compensation дейді немесе ақтардың толық компенсациясы бар дегенді білдіреді піл и алты және тура а б бір жартылай ашық жолға өзінің турасын орналастырды ат ж алты ж үш ж үш бұл жүрістің енді өзінің артықшылығы бар мына ф тегі және мына h төрттегі торларды ә, бақылауға алу ат и жеті тура б төрт ат ф бес тура д б бір жедік жедік және f 5 түсініксіз шешімдердің бірі this cost black the game дейді мүмкін ә, мұна жүрістеген деген дұрыс болған дейді black and black is okay. қаралардың жағдайы өте дұрыс болады. пілмен жейді және тура и сегіз деген сияқты амалдар бірақ ә, савита шри осы жерде бір ә, ұңғайсыз шешімдерді қабылдады Бұй жеті қомағалар қатарына кірді немесе мешкейлер қатары деп аталады тура b7 и 4 и 4 мына пілдің жолын жабуға тырысады бірақ бұл жерде тек қана піл емес мына қаншалықты мына ә, тураның және қомағайлар қатарының несі екен көресіздер піл и екі піл д жеті және с бес бұл жерде біз атақты ұна, капабланка ережесін есімізге түсіреміз егер де сіздің піліңіз ұна, ақ болатын болса онда сарбаздарды қара түске орналастырған өте жақсы иә yeah, байқасаңыздар амина қайырбекова біздің мықты ойыншымыз суреті бар ма екен өкінішке орай суреті жоқ аминың 2006 мың алтыншы жылғы woman international master халықаралық шебер қазақстан а, савита шринің бірнәрсесі бар ма екен иә yeah, міне савита шри міні 2007 жылғы 16 жаста womaн гранд мастер бұл деген халықаралық гроссмейстер кеттік көрейік и сегіз және піл мен аяқталды, а алты осымен ойын шын мәнінде аяқталды мына жүзтен кейін ойын аяқталды ғой бірақ мына жүз толығымен аяқтады деген сияқты патша д сегіз шах жедік шах шах ц төрт иә бәрін бақылауда ұстау мына өтетін сарбаздың қаншалықты мықты екенін сіздер өте жақсы білесіздер деген ойдамын с сегіз алты бұл шетте тұрған өтетін сарбаздың шеткі, ша, шеткі сарбазды тоқтататын ешкім жоқ былай тура б 1 с жеті а жеті и сегіз және піл а алты осымен ойын аяқталды не айтуға болады ә, аминаның осындай сауатты ойынының арқасында иә сауатты ойынның арқасында ә, савита шри 2375 деген өте мықты құрлықтық азияда жақсы нәтиже көрсетті дәл қазір ақтар деген Ә, б жетіге барғысы келіп тұр шах деп содан кейін емін еркін өзінің уәзірін неге уәзірге айналдырады деп Қон, сарбазын шеттегі тұрған ә, сарбазын уәзірге айналдырады міне осындай жарысты басқа да партиялар бар бірақ енді асаубаева Вафа, бұл енді рейтингісі төмен 2111 деген содан кейін кім бар тағы да камалиденова мен тағы да вафа бұның да рейтингісі төмен ұтқанын енді таңғалудың қажеті жоқ ә, балабаева тең түсті тағы кім бар нұрманова ә, элан сарымен тең түсті асаубаева харика драновалимен тең түсті бұл енді мықты партиялардың бірі шығар бірақ тең түскені маған аса ұнамай тұр камалиденова міне нұрманова осы жарыстан кішкене хабардар болып жүріңіздер жақсылықта кейсек, сау саламат болыңыздар